Алинар, А, анаң сені қалай еркелетеді? май дейді, содан кейін күрек дейді, содан кейін май жүрек дейді. Май жүрек дейді ма? Сен анаңды жақсы көресің бе? Мхм. Анаңды жақсы көргенді қалай білдіресің? Не істейсің? Сағин алып берем, машина алып берем. Не алып бересің? Одан бәрін алып берем. Жарайсың. Құшақтап сүйесің ба анаңды? Анашым, мен екенмін. Мен сені жақсы көрем. Ана жалғыз ғана жарық өмір сыйлаған, жамандыққа қимаған. Ана деген ғана маңдайымнан сыйпаған, жылы киіп жүр балаң.